Ansonarda bürkütçü şığadanga, tastan tülkü tablar anğanga. Jaqsat bin tatu joldas bir ganibet. Ыңғайлы ықшам киім аңшы адамға. Саятшылық қазақ халқының төл өнері. Аңшылық саятшылық тек күнкөрістің қамыған емес, тірліктің қызық тамашасы сауық сайраны. Қан мен қараша бірдей қадірлейтін сүйегі де салтанатты өнер. Жүйрік ат қыран бүркіт құмайтазып аттап саят құрған ата бабаларымыз, адамның қайғы қасіреті жүйрік аттың тұяғында, қыран құстың тұяғында қанат деп білген. Міне осы тамашасы мол құсбегілік өнері халық ішінде дәрдін сақтап әлі күнге жалғасып келеді. Жекен Тоқтамұратұлы Көктоғай ауданы Көртауылының тұрғыны. Жеті атасынан бері құс салып бүркітші атанған Жекен қазір қазақтың құсбегілік өнерінің мұрагері. Қыранын қапысыз баптап, алдағы мерекедегі саятшылар бәсекесіне қатынасуға дайындалған оның көңіл күйі көтеріңкі сенімі мол. 2002 жылы Қарабұлғынның мұра Жуанғара деген жерден бір қас тұрады. Бақай деген кісінің бір дөнені жеп қойған екен, осыған барып қас ұстатты осыған. Ол мұрадан да тәуір құс екен мұра. Бұл құс салу дегенді бұрын жәмбағы өретінде салдық, қолдың қысқа кезінде. Мен арғы жеті атамнан бері қарай құс бердім. Енді әкем мен өзіме қалды, әкем қайтыс болғаннан кейін осы құсымды өзім көтердім, өзіме де 20 жыл болды. Мына құсым менің қазір 4 жасқа келді. Қол бала кезімде ұядан алған. Балапанында көтердім, тірнегінде көтердім, тас түлегінде көтердім, биыл құм түлек жасы. Енді құм түлек ана жасы 2 жыл қалып, 2 жасында келген, аналық жасына келгенде табиғатқа қоя беремін мынаны. Оны үткен тіршілік көретін, ұя басатын аналық жасы болғаннан кейін қоя бермесе болмайды. Ал оны қоя бермей қолға бағуға негізінен болмайды. Өйткені бұл ішінен жұмыртқа көріп болып шағылысатын болса, ол жұмыртқан адамға көрсетпейтін, ол ішінде шіріп өліп қалады құс. Сондықтан қоя береміз. Енді жаңа көріп отырсыз мынаның нақ майдан тұмсықтап жатқанын. Қазір мен өзім саламын, өзімнен кейін мына тәрбиелеп жүрген шәкірттерім бар менің. Мына жерде 2 шәкіртім бар, жаңа мен қауыл қылдым. Біреу ер болды деген. Әдеп ұстағанда бізде енді оны қылаяғы мына басымызға дейін шығарып алған күнім болған мен. Әдеп құс көтерген. Ана кісінің енді жан беріп жүріп көтерткен кезде сонда ана қолға отырғыза алмай жиырмада шығарып алған күнім болған енді. Енді осы кезде негізі жатып болдық десем де болады. Енді әзір енді аң ұстайтын дәрежеге жеттік енді. Бүркіт баптау күрделі өнер. Аспан серісін қолға үйретіп, дала тағысына салу майталман құсбегілердің ғана еншісінде. Біз өзіміз осыны бір қоғам болып саятшылық істеп, былтыр наурыздан бастап қолға алып өзіміз істеп едік осыны. Осы мен 2013 жылдан бері қарай осы бекзаттық мәдени мұраның жалғастырушысымын негізі. Содан бері қарай осы жалғастырып келе жатырмын. Енді Аптырам райондық бекзаттық мәдени мұрада тұр менің қазір құсым. Енді осы мемлекет дәрежелі болсақ деген ой бар бізде. Мынаны қолға бағуда қолдан шығармай мына қолдағы етті беру керек мал сойып. Бұны қырға қоя беріп, аңға қоя беріп, қалай мақан жіберуге келмейді. Өйткені мына әсіресе мына қол бала құстар мына біреудің баласына түсіп қояды. Көзіне көрінгенде алады. Сол үшін біреудің баласын талқандап ұстайтын болса, онда үлкен әңгіме болады. Сол үшін біз бұны қолдағы бұлаққаннан кейін қолдан жібермейміз, қолдан малымызды сойып беріп қана етпен ғана бағамыз. Табиғатқа қоя беретін жасымыз жаңағы аналық жас. Өйткені бұны қолға ұстағаннан кейін бұны қазір бекзаттық мәдени мұра өзіміздің салт санамыз болғаннан кейін ұстауға үкімет жол қойып отыр. Қоя берсең мынау өте жыртқыш құс. Не біреудің малын алады, не біреудің адамын алады. Сондықтан қолдан қоя бермейміз, өз қорымызға баптап бағып отыратын құс. Қолға үйретілген бүркітті үнемі бабын тауып баулай білу керек. Ұясынан алынған бүркіт әлде қолда үйретілген төс қыраны болсын, бәрін де өзіне тән мінез құлық болмақ. Мынау өзі зақар алдат адамның ұстағанына көнбейтін нәрсе мынау. Кекшіл. Мынау қазір өзінің көңіл күйі өзіңмен бірдей болғанда аң ұстайды өзіңнің артыңызда не еді. Егер сіз зекіп мынаны бір ренжітіп қойсаңыз, ұрсып қоятын болсаңыз, бір жеті он күн кек сақтайды, аң ұстамайды. Дұрыс көзқарас болса білдірмейді. Сол үшін мынаның көңілін тауып отырып, бұл көңілін тапсаңыз, бұл да сіздің көңіліңізді ұстамады. Көңілін тауып өпіртіп отырып, арықтатып ұстамау керек. Әдемі көңіл күйін келтіріп, күнделікті ұшырып, аң ұстатпасаң да табиғатқа қоя беріп, артыңнан ертіп жүру керек. Бұны байлап шырылдатып кешке дейін қолға баға беретін болсаң, байлай беретін болсаң, онда бұл өте жауап болып кетеді сізде жүрген нәрсе.
Sonuçtan bunu yerim degen adam ustaydı. Burun can bağı kıl ustap yürü. Kazır biz yendi buranın sen sarı sayakat kıl ustap yürü müysa. O anga tüskönün geyin ken gitmenezdi. Yenge gang dalganan geyin gerekşe ken gitse silgınıp kolunuzga öz oturup cünün taranı bir büyük. Sonda özünün bir köngülünün gerekşe cadıra kaldığını bildirdi buranın. Yen dağın ustay almaya kalsa, cani deyi koşat almaya kalsa tırtısıp. Onda hareket koşatı. O kazır ken gip otur cani koyu bozsuz bine. Cünün tök gerekşe beyildi. Salburun sayakçılık, anışlık saltanatının joğarı belesi. Onda karu jarak, krangus, jügürt etin yeti bar kağuşu, tırgızdı sayakta joldas şuraların etken kusbegilerden salburun sayakçılık saparının saltanatı asa bülük buladı. Aytkemen kusbegiler jıldın 12 ayının bärinde salburun sayakçılıkka şığa bermeken. Demek kus salıp köngül kötüre bilgen halkımız tabiqatı korğau tanımın erte dağı eskirgen sayakta. Ben kızıktım olsun mu olsun buna 12 ay menen 1-ci ay buna ançılık kansumlardın en kızıktı ay olsa 2 ay. Olsa 2 ayda gene ustaydı buna. 2 aydan geyin buna tülkü birgit kedet, 2'den cüptasık kedet, onun tülkünün bura oturup kedet. 2'den birgit kedet, tülkü buna sasık bula deyilse. Cüptasatın gezi. Onun gün günü oturup kedet, onun gün kus götürüge kelmeydi. Sonda bu 4 mausumun içindeki en kızıktı ay olsa 12 ay menen 1-ci ay buna. O sayıdan geyin buna baylanık buladı. Yeni 4-ci aydan geyin bir kaytıp 12-ci ayga dengi jasın, 9-ci ayga dengi jasın da buna jazda sülüt öt. 9-ci aydan 10-ci aydan buna bırak jetilip bolat buna sırtta jündü bırak tıstaydı buna. Onan geyin kaytıdan jange kan sonlarına gelgende sol burun kalpınca kaytıp apta kötürüksün. Yeni negizge kızıksa kusun kötürüksün ayosu yetay. Güneydin sarı kusunda ikram bürküttördün bitimi tülğası jönde her yerde türlüşe bağaytıladı. Al 20 yıldan beri bürküt bağıt kusbek atanğan Jeken Toxtamıratulu kıran kustun bitimi turalı özündük oy qorqan. Jatırqaytın bolatın o yesinden basqa adam jatırqaydı. Albat adam ustağanına kelmeydi. Mırau kanday adam kança adamın içinde adette tüs oturadı. Yesinin dawış çıqqanda gene dawış çıqarıp tüsaqtay. Sonday tanıp bu zerek. Bunun erekşe kılımıydığı var nesli. Mına kutlar tarağından mınanın birinci mına ayağına kıraysın. Mınanın ayağı 3 tastan joğar 5 tasta deyin buladı mına körüp otursun mına. Bu kıran kutlarga biter. Onun gelen ağ ayak mınanın ayağı jazık ayak bulat mına. Çığırık tuyak bombaydı. Mına körüp otursun. Onun gelen basın mınanday jılan bas dekmayanız mınanı. Mına. Bürkçüler kuzgun tümsük jılan bas deyip mınanı mına. Onun gelen tene kısa kara. Közü üngüreyden kabak mınanday kabak mına. Әтте көзі жадағай болса бұра, қорқақ бұла даңға түсінесін. Мұрадардың көзің көр, тілі қысқа қара, қара тілді. Мұрадар әмі қолынан түскен жібермейтін қырандар дөгі болады мұл. Оның жүнінің мұраның реті міне, жапырағы кесек, дөңгілік жапырақ. Мұраны тал жапырақ, терек жапырақ дейді. Тал жапырағы күйшілдеу болады. Терек жапырақ әдетте күй тартпайтын қыран құстарға бітеді. Остан айыруға болады. Оның әмі мына төс сүйек кеудесі кең, бұл табиғатта тұрды дейді. Kötü tüsüydü an kesikten albatta tomağa tartıp kalaymakan koyu bir gökenliydi mınav. Buna gadet olsun kayır bizden közünde kesinde mınav. Közünde ne görürsün sonuçtaydı mınav. Özünü özü tak boyat mınav öyle. Buna katar bizden gözde bir kütçüler, yeşe bir kütçü katar koyu vermeydi. Birevinin tomağasını tartsa birevinin tomağasını anlaydı. Eğer katar koyu bir etin bulsan mınav kızgan çakolattan o birin bir ustaydı. Мұнадар енді нағы Алтайдың ағы егі дейміз, біз осы өзіміздің Алтайдың құстары, бірақ қазында дағы егі жоқ мұна. Ол енді табиғатына тартқан ғой. Мұнадар Чолақ, қазір сыртқы тұлғасы да, өн бойында негізінен мынаның қырандыққа келген бейнесі бар осы. Бүркітті, бұрынғы бүркітшілер айтқанда мына кәріп деген бүркітші айтады екен әбікейдің әкесі, ол кісі өткен дейді. Мынаның бір түлеген жасын бір түлек деп санайды. Әлгі бір жас, екі жас деп санамайды. Сонда бұл негізінен көп жасайтын нәрсе мына. Сонда бірақ та қазіргі жағдайда жаңағы аналық жасында бұл табиғатқа қоя бермесе болмайды. Енді бұрын бүркіттер солай ұстаған, қазір біз сөз жоқ аналық жасында табиғатқа қоя береміз. Қоя бермейінше болмайды. Қайтадан құс жаңалап ұстаймыз. Мынаның аналық жасын 2 жыл қалдым міне. Келесі жылы 1 жыл ұстасам, одан арғы жылы осы құсымды табиғатқа қоя беремін. Мына құстың ұрғашы қыраны болады. Еркегін сарша дейді. Еркегі ол аңға түсіп ішкен қала алмайды. Оны сарша дейді, ұядан әдетте екі бала қоны ұшқанда біреуі бүркіт болады да біреуі жаңағы сарша болады. Негізінде қыран ұрғашын енесі ертеді, саршасын қаңғытып ұстап кетеді. Ол іштеңкеге жарамайды.